Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағалау бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Айжан Ілиясқызы. Биылдан бастап зергерлік бұйымдарды міндетті таңбалау енгізіледі. Яғни шетелден әкелінетін немесе өзімізде өндірілетін алтын, күміс, басқа да қымбат заттарға міндетті таңбалау жүргізіледі. Бұл қандай мақсатта жүзеге асырылмақшы? Және жалпы қалай жүргізіледі? Механизмы қандай болады? Бұл сұрақтардың жауабын дәл қазір студиямызға келген және Skype байланысқа шыққан мамандардан сұрап білеміз. Ендеше таныс болыңыздар. Ербол Ануарбеков, Қазақтелеком акционерлік қоғамы тауарларды таңбалау және қадағалау бірыңғай операторының жоба менеджері. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Мөлдір Топанова, өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің өнеркәсіп комитетінің бас сарапшысы. Амансыз ба? Сәлеметсіз. Сондай-ақ Skype байланыста Дархан Қарманов, Қазақстанның зергерлер лигасының мүшесі. Сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Сонымен, биылдан бастап зергерлік бұйымдар таңбалау міндеттеледі деп айтып жатырмыз. Бұл шара қандай мақсатта қолға алынды? Содан бастасақ, Мөлдір ханым. Бұл тауарларды таңбалау мен және қадағалау тұтастай алғанда өзі екі критерий негізінде анықталады. Біріншісі, бұл халықтың денсаулығына тікелей қатер келтірген кезде. Екіншісі, сол нақты тауар топтағы көлеңкелі экономиканы шығаруға әсер етеді. Яғни бұл осы зергерлер, Қазақстан зергерлер лигасының мәліметі бойынша бүгінгі таңда зергерлік бұйымдардың отандық нарығы 90%-дан асады. Бұлар контрафактілік және контрабандамен келген зергерлік бұйымдар. Бұның шамамен көлемі 124 миллиард теңгені құрайды. Бір жылдық? Бір жылдық. Осы заңсыз айналымда жүрген бұйымдар, олардың көп мөлшері сынамасынан төмен болады өзінің, және бұл сынамалық палаталардан өзінің арнайы рәсімдерін өтпеген зергерлік бұйымдар болады. Дәл осы айта кетсек, осыған сол себептен осы адал кәсіпкерлер үшін осы зергерлік бұйымдарға таңбалауды енгізу маңызды болып келеді. Өйткені осы заңсыз айналымда жүрген зергерлік бұйымдар, ол көбінде мемлекетке кеден баж салығын, басқа да салықтық міндеттерді төлемейді. Сондықтан бұл олардың айналымда жүрген тауарларды басқа адал қызмет ететін кәсіпкерлерден бағасы төмен болады. Бәсекелесе алмайды деп. Бәсекелесе алмайды біздің адал қызмет ететін зергерлік ұйымдарымыз, кәсіпкерлеріміз. Ербол мырза, қазіргі кезде біздің еліміз бойынша осы салада жұмыс істейтін қанша кәсіп иесі бар? Өндірушілер бөлек, сатушылар бөлек. Оған жауапты менің әріптесім министрлікке жауап беретін шығар. Енді айта кетсем, негізінде 2023 жылдан бастап осы зергерлік бұйымдарды өндіретін, яғни сынама палатасынан атаулы таңбалар белгісін алған жеке кәсіпкерлер мен заңды тұлғалардың саны 207-ге жетеді. 207 болып тұр қазіргі кезде. Ал шындығына келгенде Қазақстанда кетсем, бұл мыңнан асуы мүмкін. Демек, 70% тіркелмей жұмыс істеп жатыр. Тіркелмей. Заңсыз жұмыс істейді. Тіркелмеудің басты себебі не? Ербол мырза, бұл сұраққа жауап бере аласыз ба? Тіркелмеудің басты себебі ол адал емес бизнес субъектілерінің байуына ықпал ету болып табылады. Ол өйткені тиісті мемлекеттік органдарында тіркелмеген болса, сол зергерлік бұйымдарды импорттау немесе шығару бойынша тіркелмеген болатын болса, олар салықтан босатылады, салықтан айналып өтеді. Содан кейін мемлекетке зиян келтіреді. Зиян келтіреді, және біздің тұтынушыларға да зиян келтіреді. Дархан мырза,
Бұл жерде енді расында я тіркелмей жұмыс істеп жатқандар қалай болғанда да бағаны төмен қоятыны белгілі. Өйткені тіркеліп жұмыс істейтіндер әрине ол салықтық міндеттемелері бар, одан кейін өзге де төлемдері бар жасайтын және міндетті түрде ол ресми тіркелгеннен кейін барлық талаптарды сақтайды. Сәйкесінше бағаны қымбатырақ қояды. Ал тіркелмей жұмыс істегендер бұдан басқа тағы қандай мәселелер бойынша осы тіркеуге бармауы мүмкін? Мүмкін басқа себептері бар шығар. Біріншіден оның тіркелмеуі жаңағы айтылғандай 90% ол бізде көлеңке бизнес болғаннан кейін зергерлік бұйымдарды көбісі заңды түрде заңды кішкене күшейтсе сол кезде дұрысталады деп ойлаймыз. Өйткені заңды түрде жауапкершілігі кішкене артса кәсіпкерлердің заң алдында және салық осы мемлекетке деген және сапаның жақсартса сол кездерде сөйтіп қадағалауға болады деп ойлаймын өзім. Заңды күшейту керек дейсіз. Енді зергерлік бұйымдар таңбалау міндеттелетін болса, бұл осы заңды күшейтуге жата ма, жоқ па? Ол жерде тек қана заң емес, ол осы кәсіпкерлердің жауапкершілігін де күшейту керек болады. Оны қалай күшейтуге болады? Оны мысалға қазіргі маркировканы таңбалауды қойып жатқан кездерде оларды сынамаларда мысалға конкуренттік средада біздегі нарықтағы нақты сатушыларды немесе жасайтын адамдарды қолдау мемлекеттік тұрғыда және салықтың мөлшерін азайту мысалға пробалауды алып тастау, пробалауды жою және таңбалаудың өнімін арттыру осы мәселе болып табылады ең бірінші мәселелер. Бағаның есін көтеру үшін. Проба деп айтып қалдыңыз, иә? Біз кез келген енді қарапайым адам, мен мысалы, иә, бір қандай да зергерлік бұйымды сатып алмас бұрын алтынды алатын болсақ, міндетті түрде оның белгісіне қараймыз. Ол жерде белгі тұрады. Енді таңбалау тағы да енгізілетін болса, екеуінің айырмашылығы қандай болады бұл жерде? Кім жауап бере алады? Қазіргі заңнамаға сәйкес зергерлік бұйымдар Қазақстан аумағында таңбалауға жатады, және де солай проба қойылады. Бірақ қазіргі уақытта ол таңбалауды және пробаны қоюдың жалған фактілері шығып жатыр. Көп дегенде, соның есебінен сынақ палаталарына осы тауардың айналына қатысушылардың жолығы серей басады. Яғни жалған жолмен жасау көбейді деп айтқаныңыз келді? Жалған жолмен көбейді. Ал өнімнің жалған таңбаланған және шынайы ресми қойылған қалай ажыратуға болады? Қазіргі уақытта ол жалған таңбалардың сапасы өте жоғары болып табылады. Соған байланысты ол бұйымдарды тексерген кезде ол жеке сараптамадан кейін қорытындысына сәйкес қана белгілі болады. Мысалы, қарапайым адам ретінде мен оны анықтай аламын ба, жоқ па? Қарапайым адам оны керек сынақтардан өткізбей оны қарапайым көзбен қараған кезде анықталмайды. Мысалы, мен қазір бір дүкенге барам, өзіме қандай да бір зергерлік бұйымды сатып алам. Және ол жерде алтынның ең орташа, 9.25 дейміз ба, мысалы, бір таңбасы тұр делік. Мен оны алам, бірақ шынайы ол тіркеліп жұмыс істеп жатқан компанияма, жоқ, бұл жалған істеп тұрған, жалған өнім бе, оны мен сол жерде қалай анықтай алам? Бұл сұраққа кім жауап бере алады? Бұл сұраққа мен жауап берейін. Негізінде жаңаға сіздің алғаныңыз бұйым бойынша айтсақ, егер де 9.25 пробада болса, бұл мысалы де, күмістен жасалған бұйым, яғни оның қойылған пробасын тек қане сынама палаталары арқылы ғана біле аласыз, 9.25-ке сәйкес келе ме екенін. Одан төмен бе, жоғары ма, тек қана сынама палаталары ғана сізге толық айтып бере алады. Ал
қазақстандық өндіруші ма, өндіруші емес пе, оны сол жерде және атаулы таңба сынама сол пробаның қасына сол атаулы таңба қойылады. Мхм, шифр қойылады. Ол жерде шифрда да әр шифрдің өзінің белгілері бар. Әр өндірушінің өзінің шифры бар деуге болады. Яғни, сол шифр арқылы сіз кім өндіруші екенін біле аласыз. Ол шифрлар негізінде біздің осы министрліктің сайтында ашық түрде жарияланады. Мысалы, кіп-кішкенде мынандай бұйымда сондай шифр болады демек. Болады. Таңбалау дегеніміз сол. Таңбалау деген бұл проба. Жаңағы 925 или 585 алтындыкі, или платинанікі 750 деп таңбалау қойылады. Ал шифрда сол таңба, сол сияқты таңба, о да қасына қойылады. Демек, бір бұйымның өзіне қасында екеу болады. Ендігіде мына таңбалау жүзеге асырылған кезде барлық зергерлік бұйымдарда екі таңба болуы тиіс. Дұрыс түсініп тұрмыз ба? Онымен қоса сынама палатасынан өтті деген тағы да бір таңба қойылады ол жерде. Ол жерде барыстың немесе Қазақстан КЗ деген жазумен или сол сынама палатаның өзінің коды болады. Әрбір сынама палатаның өзінің коды бар, сол бірге қойылады. Мысалы міне мына сақинада қазір алатын болсақ, оның ішінде қазір міне бір белгі тұр. Демек, бұл белгінің қасына үшеу тағы екеу қойылады. Сонда үшеу тұратын болады. Тұруы мүмкін, иә. Тұруы мүмкін. Негізінде тұру керек. Адал жұмыс істейтін қызмет кәсіпкерлерде үш таңба тұру керек. Ал егер мысалы адам оны шетелден сатып алған болса, ол біздің елге кіргізілгеннен кейін жеке тұлға оны барып рәсімдеуге міндетті ме, жоқ па? Шетелден кірген тауарлар біздің министрлік арқылы кіру және шығару бойынша бақылау актісін алады. Сол кезде бақылау актісін алу кезінде олар сынама палатасына міндетті түрде өтеді. Ал ол енді тегін жүргізілмейтін шығар, ақылы түрде. Сынама палаталарынікін өзінің қойылған тарифтері бойынша алынады, ал бақылау актісі мемлекеттік орнынан тегін беріледі. Жақсы, таңбалау енгізілді дедік. Қазіргі кезде енді кәсіпкерлер неге қарсы болып жатыр? Басты сұрақ ол. Менің білуімше енді біразы көлеңкеден шыққысы келмейді, сіздер айтып өткендей. Одан басқа тағы да қандай себептер бар, Дархан мырза? Ең басты себебі таңбалауды, ол бізде сынақ, пробалай деп тұрмыз ғой. Бір өнім үшін қазір мысалға 150 теңгеден 250 теңгеге дейін тұрады. Егер оларда тағы да таңбалаудың жаңа маркировканын қоссақ, зергерлердің әрқайсы үшін бөлек төлеуден 10%-ға өз нелері қымбаттап кетеді. Бұйымдары жаңағы таңбалауды кіргізсе. А ол мәселеден шығу үшін, яғни ең бастысы біздің тарапымыздан ол жаңағы пробалаудан, сынамадан бас тарту нарық үшін. Ал оның орнына таңбалаудың сынамасын көрсету. Ол қалай жүзеге асырылады? Жаңағы ортадағы нелерді жаңағы 10% деп тұрмыз ғой, біз 10%-ды төмендету үшін, мысалға конкурентный способность жоғарылату үшін конкуренттігімізді мемлекеттік тарапынан сол сынаманы пробалауды егер жойса нарық үшін, ішкі нарық үшін. Ал таңбалау өнімін сынамасының соның орнына таңбалау өнімін сынамасын көрсетсек. Жаңағы айтылып тұрған бір не емес, операцияларда жатады. Зергерлік бұйымдарды Қазақстан Республикасының аумағында таңбалауды сынама палаталарында көздеп отырмыз. Өйткені қазіргі уақытта сынақ палаталары, сол сынама палаталары зергерлік бұйымдардың түпнұсқалығы мен сапасының кепілі болып табылады. Осыған байланысты саланың осы ерекшелігін және адал кәсіпкерлердің шығындарын азайтудың мақсатында зергерлік бұйымдарды таңбалауды сынақ палаталарында жүзеге асыру туралы шешім қабылданған болатын.
Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасында үш сынақ палатасы бар. Екеуі Алматы қаласында, және біреуі Шымкент қаласында орналасқан. Бұдан басқа бізде цифрлық таңбалау. Бұл зергерлік бұйымдардың өмірлік циклінің бүкіл тізбегін бақылауға көмектеседі. Және де таңбалау қазақстандық өндірушін импортпен тең жағдайға қойып, адал бизнесті қорғауға бақытталған. Бұл түсінікті енді. Ал жалпы енді таңбалаудың өзі қалай жүргізіледі? Мысалы, тариф бекітілді ме қазір күні? Қазіргі уақытта осы тариф әлі бекітілген жоқ. Ең алдымен осы бағалы металдар мен асыл тастардан жасалған зергерлік бұйымдарды міндетті цифрлық таңбалауды енгізбес бұрын реттеуші әсерді талдау жүргізуіміз керек. Ол дегеніміз не? Бұл осы саладағы қаншама шығындар келді, қаншама анализ жасалынады осы салаға. Анализ жасалынады. Соны зерттеп болғаннан кейін бұны оны ашық түрде жариялаймыз. Ашық түрде сайттарға ілінеді. Сол жерде жарияланған кейін оның әр тараптардан ұсыныстар жиналады. Келісетіні бар, келіспейтіні бар. Сол ұсыныстарды жинап болғаннан кейін ол Қазақстан Республикасының бәсекелестік қорғау және дамыту агенттігіне тарифті бекіту бойынша сараптамаға жібереміз. Сол сараптаманың қорытысынан кейін таңбалаудың кодының құны анықталады. Енді қазір күні белгілісі осы жарты жылдан кейін, бірінші шілдеден бастап таңбалау міндеттеледі. Міндеттеледі. Жоспар бойынша. Оған дейін сіз тағы зерттеу сараптамалары жүргізіледі, және ұсыныстар қабылданады деп жатырсыз. Демек, жаңа ғана Дархан Мырза айтып өткен ұсыныстар алдағы уақытта тағы да қарастырылуы мүмкін бе? Негізі қарастыруға болады ұсыныстарды. Дархан Мырза, осы таңбалау енгізіледі дегелі сіздер арнайы бір жиындар өткізіп, ұсыныстар өздеріңізге қабылдадыңыздар ма? Ондай ұсыныстар жиындар болады. Ондай жиындарды әр кәсіпкерден жасайтын, өнім жасайтын өндірушінің қандай проблемалары бар, осы проблемалардың қалай шығу керек, солардың бәрі талқыланады. Және қарастырылған мәселелердің бәрі ол бізде ең бірінші түрде ол Қазақстанға заңсыз кіріп жатқан 90%-ға жуық осы зергерлік бұйымдардың заңсыз кіруі болып тұр. Сол кіруі арқылы ақшаны мысалға заңды түрде жұмыс істейтін кәсіпкерлерге қарағанда заңсыз кірген бұйымдар арзан болып келуі конкуренттік жағынан. Сондай мәселелер де қарастырылады. Өйткені қазіргі бізде кезде адамдар өз кәсіпкерлер өз жауапкершіліктерін күшейтіп Қазақстан Республикасына таза жұмыс істесе деп үміт бар бізде, біздің алдымызда. Өйткені қазір 90% дегеніміз ол біздің лигамыз бойынша, Қазақстан зергерлік лигасы бойынша 1 триллионға дейін жылдық айналымы және көлеңкелік бизнесті. Сол мысалға біз сараптама жасаған кездерде 1 триллионға дейін дегеніміз ол өте үлкен ақша. Соны заңды түрде, кішкене заңды күшейтіп, және кәсіпкерлердің жауапкершілігін күшейтсе деген біз осы міндет болып тұр. Біз ондай мәселелерді талқылаймыз, және талқылап келе жатырмыз өзіміздің лигамызда. Зергерлер лигасының өзі осында бастама көтеріп отырған кезде, меніңше, енді көлеңкеде істеп жатқан кәсіп иелерінің дәл осы саладағы бас көтеруі және осы таңбалауға қарсылық танытуы бір жағы негізсіз бе дейсің? Өйткені, расында 90% экономика көлеңкеде жатса, бұл дегеніміз біздің қазынаға қаншама қаржы түспей жатыр дегенді білдіреді. Бірақ осы дәл осы таңбалау сол мәселені шеше ала ма? Дархан Мырза, сіз қалай ойлайсыз? Таңбалау кейбір жеке мәселелерді шешеді, бірақ онымен бірге зергерлік бұйымдардың заңсыз айналымы үшін жауапкершілікті күшейту керек. Сол кездерде ғана шешіледі. Ал қазір жауапкершілік бар ма? Қазіргі
жауапкершілік негізінде бар. Егер де заңсыз саудалағанын тексеріс арқылы табылса, онда КОАП-тың 190-да сызықша бір бабы бойынша жауапкершілікке алынады. Бұл әкімшілік жауапкершілікке? Әкімшілік жауапкершілікке алынады. Айыппұл мөлшері қаншаға дейін бар? Қазір енді нақты айта алмаймын. 30 МРП-дан жоғары. Ал енді міндетті таңбалау енгізілген соң, осы ережеге бағынбаған кәсіпкерлерге қандай да бұл айыппұл қарастырыла ма? Қарастырылады осы заңнама көлем қарсаңын қарас аясында. Но ол қазір біздің осы жасалып атқан реттеуші әсерді талдау негізінде осы айыппұл заң бұзушылық бойынша бұзған үшін айыппұлдар жаңағы құны қаншалықты әсер ететін бәрі қарастырылуда. Жақсы, бұл енді түсінікті. Қазір барлық зергерлік бұйымдар таңбалауға, міндетті таңбалауға дайындық жұмыстарын бастайды дедік. Бірақ үлгермей жатқандар болса арасында, я біз көлеңкеден шыққымыз келет, бірақ біздің мүмкіндігіміз жоқ дегендерге қандай да бір жеңілдік жасала ма, қарастырыла ма? Бұлар да негізінде атап айтқанда таңбаланбаған бұйымдар, егер де міндет түрде енгізілсе, таңбаланбаған бұйымдар сатуға мүмкін болмайды. Бірақ 2000 осы жылдың бірінші шілдеге дейін айналымда жүрген тауарларды осы қабылданатын заңнама жобасының аясында қалдықтарды уақытша сатуға мүмкіндік беріледі. Толығымен таңбалап үлгіргенше уақыт беріледі. Дархан мырза, сіз жаңа ғана кәсіпкерлерге, сол көлеңкеде жүрген кәсіпкерлерге жауапкершілікті арттыру керек деп жатырсыз. Бұл жерде енді расымен, мысалы, тіркеліп жұмыс істеп жатқандар бар, иә, оны білеміз. Ал тіркелмей, бірақ саудасын жүргізіп жатқан зергерлер, кәсіпкерлер бар. Оларды анықтау үшін бәлкім бір қандай да бір рейдтік шаралар жүргізу керек пе екен? Қалай ойлайсыз? Не істеуге болады? Қалай анықтауға болады оларды? Оны тек қана заңды жағынан реттемесе, басқа зергерлерді өзендерін таңбалаусыз сатып құқығын қазіргі заманға сай тек қана сол заңды немесе және жауапкершілікті жүктемесе, жауапкершілігін жүктемесе, одан басқа жол жоқ деп ойлаймын. Ербол мырза, жалпы осы таңбалау қалай жүргізіледі? Механизмі қалай болады? Механизмы қазіргі заңнамаға сәйкес әр Қазақстан территориясына кіргізілетін зергерлік бұйымдар сынама палаталары арқылы сараптамадан өту керек. Біз осы кәсіпкерлердің жұмысын арттырмас үшін және олардың шығындарын азайту үшін таңбалау процесін сынама палаталарда жүргізуге көздеп отырмыз. Сынама палаталарда әрбір бұйымға, зергерлік бұйымға этикетка жалғанады. Сол этикеткада сол зергерлік бұйым бойынша ақпарат болады. Ол ақпарат шифрмен жабылған болады. Және оны мобильдік приложениемен тексеруге болады. Оны әрбір Қазақстан азаматы өз бесінші тексере алады. Қарапайым тұрғын ретінде мен де оны өз еркімен тексере аламын. Енді жаңа ғана Дархан мырза, тарифі шамамен 100-150 теңге арасында болған күннің өзінде бағаға кері әсерін тигізеді. Яғни зергерлік бұйымдардың құны артады деген сөз. Бұл есеп жүргізілді ме? Қаншалықты бағаға әсер етпеу үшін сіздер жағдай жасайсыздар? Бұл сұрақ бойынша
осы зергерлік бұйымдардың Қазақстан Республикасы аумағында енгізуден бұрын пилотный проект деп аталады. Жоба ретінде эксперименттер жүргізілген болатын. Ол эксперименттер жүргізген кезде біз мүдделі мемлекеттік органдармен және ұйымдармен бірге жиналып, бірнеше рет ол сұрақтарды талқыладық. Ол бойынша қазіргі уақытта сол реттеушілік әсерге талдау жүргізілген кезде оның бәрі есептелінеді. Содан кейін ғана нақты сомасын шығара аламыз. Тәжірибе ретінде жүргіздік деп отырсыз. Оның нәтижесі қалай болды? Біз бірыңғай оператор ретінде министрлікпен бірге, индустрия министрлік, өнеркәсіп министрлігімен бірге пилотный проект жүргіздік. Және де қорытынды есепті министрлікке жолдаған болатынбыз. Және ол сұрақтарда ары қарай министрлік... Мүлдір ханым темек білесіз, е? Нәтижесі туралы айтып өтсеңіз. Пилоттық жобаның нәтижесі қаншалықты оң болды? Немесе керісінше? Осы жүргізілген пилоттық жобаның нәтижесі бойынша негізінде оң нәтиже берілді. Бұл жерде осы бірнеше кәсіпорындар мен сынама палаталар бірге жүргізіп өткізді. Бұл тәжірибе негізінде сол сынама палаталар орналасқан Алматы қаласында жүргізілді. Сынама палаталарының өзінде жүргізілді. Ал Қазақтелеком, қазіргі кезде енді жобалаушы дейміз ғой, разработчикке, Қазақтелеком ғой. Бұл компания қалай таңдалды? Арнайы бір таңдау жүргізілді ме, іріктеу жүргізілді ме, қалай болды? Кәсіпкерлік кодекске сәйкес бірыңғай оператор таңдау бойынша бірыңғай оператор субъект без права деп аталады, соған сәйкес келеді. Бірыңғай оператор болу үшін Қазақстан Республикасында негізі бірінші конкурс жарияланған болатын. Оның бірнеше этаптан құралған, және конкурсқа бірнеше организация қатысқан. Солардың ішінен үш этап болды. Сол этаптардың қорытындылары бойынша үкімет қаулысымен Қазақтелеком акционерлік қоғамы бірыңғай оператор болып тағайындалды. Бірақ және алдында айтылып кеткен таңбалауды енгізілсе, ол біріншіден осы кәсіпкерлерге зергерлік бұйымдардың бағасы қаншалық қымбаттайды дегенде, біздің өзіміздің анализ жасаған бойынша 10%-ға қымбаттайды өзіміздің өнімдеріміз, егер осы маркировканы таңбалауды енгізсе. Тіпті сол 100 теңге шамасында болған күннің өзінде 10%-ға қымбаттайды. Қазіргі таңда бір өнім үшін ол 150 теңгеден 250 теңгенің арасында, аралығында пробалау алынады, сынақтама алынады. Бірақ өкінішке орай министрлік пен бірыңғай оператор әзірге тарифті белгілеген жоқ, иә? Нақтысын айта алмайсыздар оны. Қай уақытта белгілі болады бұл тариф? Жоқ. Реттеуші анализдің қорытындысы шыққаннан кейін белгілі болады. Шамамен қай кезде? Шамамен наурыз, сәуір айларында. Біраз уақыт қалыпты. Демек, біздің елімізде жасалып жатқан дүниелер енді қазіргі кезде бір жағы кәсіпкерлікті дамыту үшін жасалып жатса, екінші жағынан кедергілер де болып жатады. Біздің енді үмітіміз алдағы уақытта дәл осы саладағы көлеңкедегі бизнес шығып, ресми түрде жұмыс істейтін зергерлер мен дәл осында істейтін сала кәсіпкерлері әділ, адал жұмыс істейтіндер көбейсін деп тілейміз. Сіздерге келіп ақпарат бергендеріңізге көп-көп рахмет. Дархан мырза, Skype байланысқа шыққаныңызға алғысымды білдірем. Қымбатты көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін. Амандықта жүздесейік.